Отырып алған ба? Екі қолмен істе, екі қолмен, Назым, екі қолмен. Мына бастайық па? Иә, жақтан баста. Осылай ма? Иә, істей бер, істей бер. Қайта істеші. Мына жақтан былай кетші, Назым. Былай, былай кел де, былай кетші. Ана жақтан, ана жақтан баста да, мына жақпен жалғастыршы. Иә, сен ары қарай кетіп қалдың. Түсірмеңдер. Егер адам қаламаса, ол түсіру құқығымыз жоқ. Заң жүзінде жауап береміз. Түсінікті ма? Заң жүзінде жауап береміз. Өте, өте жақсы. Қайтадан көрсетші. Міне, екі қолмен. Жақсы. Тұра ғой. Бірінші қатардан шықсыншы.